Мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес Түркістан облысында рұқсатсыз қайта жабдықталған көлік құралдарын анықтау бойынша рейд басталды. Тәртіп сақшылары елден тыс жерлерге жанар-жағармай материалдарын шығаруға жол берме бойынша тексеру шараларын жүргізіп жатыр. Ал Қазақстанда әлеуметтік аз қамтылған азаматтарға коммуналдық қызмет бағасы арзандайды. Бұл туралы индустрия және инфрақұрылымдық даму министрі Марат Қарабаев мәлімдеді. Рұқсатсыз жанар-жағармай бактарын орнату жолымен талай жанармай шетел асып кетуде. Осы бақытта Сауран ауданы Сауран шеп бекетінде полицейлер автокөліктерді тексеріп, қосымша түсіндірме жұмыстарын жүргізді. Бекет Батыс Еуропа, Батыс Қытай трассасы бойында орналасқандықтан жүк көліктері, транзиттік және шетелдерге бағытталған автокөліктер көптеп өтеді. Өз кезегінде Түркістан облысы жергілікті полиция қызметі басқарма бастығының орынбасары полиция полковнигі Бақытқали Кенже барша жүргізушілерді жолдағы қауіпсіздік шараларын қатаң сақтауға шақырамын. Жанар жағармайды заңсыз тасымалдауға жауапкершілік бар. Соны ескеріңіздер. Заңсыздыққа жол жоқ деп атап көрсетті. Қазақстанда әлеуметтік аз қамтылған азаматтарға коммуналдық қызмет бағасы арзандайды. Бұл туралы индустрия және инфрақұрылымдық даму министрі Марат Қарабаев мәлімдеді. Сөзінше, шығынды азайту мемлекет тарапынан көрсетілетін тұрғын үй көмегі аясында өтеледі. Жалпы өткен жылдың соңында өтемақы мөлшерімен оны алуға үміткерлердің қатарын ұлғайтуға өзгерістер енгізілді. Нәтижесінде биыл 1-90 қорытындысы бойынша 17 мың отбасыға 372 миллион теңгеден астам тұрғын үй көмегі көрсетілген. Сонымен қатар мемлекет басшысы қажетті барлық жүйені жаңғыртуға және күрделі жөндеуге бағытталған тарифті инвестицияға айырбастау бағдарламасын іске асыруды тапсырған еді. Қазақстанда газды сатып алудың жаңа формуласы жасалды. Бұл сектордың инвестициялық тартымдылығын арттырып, салаға қосымша қаржы құюға ынталандырады. Яғни жаңа ұңғымалар қазылып, игерілмеген кен орындарын барлау жұмыстары жандануға тиіс. Жер қойнауын пайдаланушылар Астанада бас қосты. 300-ге жуық сала маманы қатысқан форумда газ сатып алудың жаңа формуласы таныстырылды. Сондай-ақ жиында отандық газ өнеркәсібінің баға белгілеу және рентабелдік мәселелер талқыланды. Өзгерістер тауарлық газдың қосымша ресурстарын ашуға түрткі болады дейді мамандар. Гүлсін Атқалмырзағыз Алмас Данайбегулы жаңалықтар.